şikaranı naklauda sol Уолтқанның еңбегі зор. Тіпті бір рет Леннің өзіне төрт рет кірдің. Ең соңғы күні Леннің қабылдауында екі рет болдық. Үлкен тайталас болды жерді белгілеу жөнінде. Уолтқанның бар архивін ақтарып тен көріп, біраз мәселелерін қарадым, оқыдым. Сол кезде байқағаным, сол шекараның жаңа белгілеуде дейді. Ең соңында белгілеу келгенде тіпті Астрахынның ол кездегі губернаторының басшысы Соколовский ме, қазір есімде жоқ, сол жаңа көмбе қойды. Олардың негізгі ойы мынау Гуриттен не Оралға шығу, мына Жайық бойының батыс бөлігін түгелдей Астрахан облысын алып қалу, не болмаса Гурьевтен Ордаға шығып, мынау менің Каспий теңізінің Еділ бойын түгелдей өздеріне алып қалу ниетінде болды. Біз соған ең соңында келіп алып әлгі қазақ атауы бар Бозаң, Ақтөбе, Қиғаш деген өзендердің атын мына осыған қарасаңдаршы, ауылдың аттарына қарасаңдаршы деп соған дейін келдік. Ең соңында келгенде Ленин айтты дейді, осы мына ауылдарды атап отырсыңдар, осында қазір қазақ тұра ма деп Соколовскийден сұрады дейді. Тұрады деп айтты дейді. Онда шамамен қанша қалып тұрады деп айтты дейді. Сонда мен статистикалық мәліметім жоқ қазір қолымда деп. Оған қандай статистикалық мәлімет керек? Аз ба көп пе дегенде біраз адам тұрады. Сонда Ленин мына Қиғаш өзенінің бойынан теңізге дейін Қызылқараштан тартып жіберіп, онда қандай сөз болу керек? Мына Қазақстанның жері, мына Россияның жері деп солай белгілеп жіберді дейді. Сөйтіп мына біздің қазіргі басып отырған Атырау облысының мынау Жайықтың батыс бетіндегі, яғни оң бетіндегі аумақ, ол тек қана сол жаңағы басында жүрген Әлімхан дейікші, Әлімханның қала берді Уәлитханның жұмыстары.